Сәлем достар, бүгін сіздермен өте дәмді, нежный чизкейк сияқты болып шығатын сметанник жасайтын боламыз. Қонақтарыңыз чизкейк екен деп қалады. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Қамырына бізге електен өткізілген ұн, өте қатты салқындатылған сары майымыз қажет. Осылай үккіштен өткізіп аламыз. Майымыз бен ұнымыз бір келкі крошкаға айналуы қажет. Майымызды толық үккіштен өткізіп болғаннан кейін осылай қолымызбен ұн мен майды майдалап крошкаға айналдырамыз. Видеода рецепт 2 пирогқа арналған, бірақ мен астына сіздерге 1 пирогқа арналған рецепт жазып қоямын. Қантымызды, 4 жұмыртқамызды және 2 шай қасық разрыхлителімізді қосып қасықпен араластырып аламыз. Қасықпен араластыру қиынға соққан кезде қолымызбен араластырып өте жұмсақ, қолға жабыспайтын әдемі қамырымызды илейміз. Қамырымыз міне осындай болып шығуы қажет. Міне жұмсақтығын көрдіңіз ғой. Енді мен қамырымды екіге бөліп аламын. Себебі мен бұл видеода 2 пирог жасадым, бірақ сіздерге 1 пирогтың рецебін жазамын. Сол себепті сіздер өздеріңіздің қамырларыңызды екіге бөлмейсіздер. Енді пирогтарды пісіретін формамызды дайындап аламыз. Менде осындай раздвижной кольцо. Сол себепті астын фольгамен жауып алдым. Сіздер өздеріңіздің формаларыңызға қарай икемденесіздер. Мысалы, разъемный немесе асты жабық формаға пісіретін болсаңыздар, тек пергамент төсейсіздер. Менде асты болмағандықтан, тек фольга болғандықтан осылай тақтайдың үстіне немесе пергаменттің үстінде бірден осылайынан формаға келтіріп, шет-шеттерін басып ровный қылып қоямыз. Сонда пирогымыз әдемірек болып шығады. Сметанниктің основасын формаға келтіріп алғаннан кейін начинкасын жасайтын боламыз. Салмасына бізге қаймақ, 4 жұмыртқа, қант, кукуруз крахмалы, ванилин немесе ванильный сахар, корицамызды қосып, 1 келкі болғанша венчикпен әдемілеп араластырып аламыз. Міне осындай масса болып шығады. Дайын тұрған основамыздың ішіне кез келген жидектер қоссаңыздар болады. Менде мұздатылған черника, сіздер өз қалауларыңызша малина, клубника, неше түрлі жидектер қосуларыңызға болады. Егер свежий болса, тіптен жақсы, тәтті болып шығады. Замороженный болғандықтан черника кішкене кислый болады. Бірақ маған салманың тәттілігі мен жидектің қышқылдығы өте ұнайды. Сол себепті мен черника қосамын. Қамырдың шет-шетін осылай әдемілеп басып шығамыз. Үстіне тағы да черника сеуіп, алдын ала 180 градуста қызып тұрған пешімізде 30-40 минут пісіріп аламыз. Пісіп шыққаннан кейін бөлме температурасына толық суытып, 1 түн холодильникте сақтаймыз. Стабилизациядан өтуі керек. Содан кейін бірінші астынан фольгасын алып, шет-шетінен пышақпен өтіп шығып, формамызды извлекать етеміз. Міне осындай әдемі, жұмсақ, өте дәмді болып шығатын сметаннигіміз дайын. Қараңыздаршы, енді разрезі қандай, мынаны енді адамдар чизкейк деп ойлап қалады ғой. Қараңыздар, жеген де арманда, жемеген де арманда. Мына тәтті мен кислый ягоданың сочетаниясын енді мен айта алмаймын. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Видеом пайдалы болған болса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз. Ас болсын.